Оңтүстік Кореяда коронавирустан 70 адам қайтыс болды. Сеулдың денсаулық сақтау министрі хабарлағандай, қауіпті вирусты тағы 8 адам жұқтырған. Осылайша дертке шалдыққандардың дені 95-ке жетті. Қазір жергілікті билік мектептер мен балабақшаларды жауып жатыр. Дәрігерлер тұрғындарға адамдар көп жиналған жерге бармауға кеңес береді. Естеріңізге салайық, коронавирус індетін күні кеше ғана мектеп оқушысы жұқтырған болатын. Бұл оқушылар арасында байқалып отырған алғашқы жағдай. Осыған байланысты елде 2000-ға жуық оқу орны карантинге жабылды. Кеселге қарсы арнайы дәрі мен вакцина әлі табылған жоқ. Ауа арқылы жұғатын дертке шалдыққандардың саны күн санап артып барады. Аурудың алдын алу үшін барлық оқушыларға бетперде таратылды. Оқу орнынан үйіне қайтқанда дене қызулары тексеріледі. Сонымен қатар студенттерге шетелге шығуға тыйым салынды.